Солтүстік теңізде өндірілетін Brent мұнайының бір баррельге шаққандағы бағасы 41 долларға дейін төмендеді. Оның құны минималды деңгейге түсіп 40.197 долларды құрап отыр. Мұндай жағдай соңғы рет 2009 жылы байқалған еді. Естеріңізге сала кетейік, ОПЕК ұйымы жылдық 30 миллион баррель квотасын өзгеріссіз қалдырды. Енді жаңа квоталар деңгейі ұйымның 2016 жылғы саммитінде ғана қайта қарастырылатын болады.